Ассалаумағалейкум, достар, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен өте керемет бір жаңалықпен бөліскім келіп отыр. Енді біріңізге жаңалық болса, біріңізге жаңалық емес деп ойлаймын. Жалпы ол бізде мынадай құрылғы қазіргі уақытта орнатып жатырмыз, және де өздеріңіз орнатып алам десеңіздер, оны да үйретеміз, және де бұны өздеріңіз жалғап ала бересіздер. Бұның қазіргі өзіндік құны 7000 теңге. Бұл қалай жұмыс жасайды десеңіздер, бұл мынадай Wi-Fi арқылы жұмыс жасайды. Және де үйлеріңізге кез келген жерге орнатып қоса бересіздер. Wi-Fi жұмыс жасап тұрса болды, және де мына телефонға жалғау арқылы мынадай үйіңіздегі светіңіз бар, және де әжетхананың, қораның, басқа да даланың кез келген жердің светін өшіріп қосып отыра бересіздер. Қазақстанның кез келген жерінде мына телефоныңызбен интернетіңіз ұстап тұрса, интернетіңіз істеп тұрса болды, ең бастысы сол. Сонымен қосып өшіре бересіздер, немесе егер Wi-Fi-да ешқандай телефонда істемей қалған жағдайда кәдімгі үйдегі өздеріңіздің мынандай светті қосып өшіретін